армысыздар ардақты ағайын, ақпараттық танымдық сана бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Құрметті көрермен, Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаев ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласында кеңістік барлық нәрсенің, ал уақыт бүкіл оқиғаның өлшемі. Уақыт пен кеңістіктің көкжиегі тоғысқан кезде ұлт тарихы басталады дейді. Иә, бүгінгі қазақтардың арғы бабалары сонау ерте дәуірлерде ұлан-ғайыр Еуразия құрлығындағы адамзат өркениетінің дамуына өлшеусіз үлес қосты. Олар өзінің шығармашылық ізденістерімен талай рет адам өмірі мен санасында төңкеріс жасай отырып, тарихтың беталысын өзгертіп отырды. Бір ғана Есік қаласының маңынан табылған алтын адамның өзі осыған дәлел бола алады. Ендеше сөз кезегі әріптестерімізде. Иә, сонау 1969-70 жылдары тек Қазақстан үшін ғана емес, төрткүл әлем үшін де ғажайып жаңалық болған алтын адам туралы ақиқат та, аңыз да жетерлік. Алматы маңындағы Есік қорғанынан табылған алтын адам археолог Кемал Ақыш басқарған экспедиция жұмысының нәтижесінде анықталғаны белгілі. Ол кездер ғалымдар қазір күнге дейін қазіргі уақыттағыдай дамыған жоқ. Может быть, ол кездер осындай ғылым дамыған, ғылым болған кезде көбірек біз осы ақпарат алар едік. Енді бұның жасы 17-18 жастағы, бойы 1.65, бұның жаңағы бас киімінің өзі бір үлкен дүние болып есептелінеді. Бас киімінің ұзындығы, биіктігі 80 сантиметрге дейін жетеді. Оның өзгеше жаңағы әртүрлі әшекейлермен безендірілуі, деп қарасаңыз, маңдайындағы төрт жебенің орналасуы, ол дүниенің төрт әлемнің, бұл әлемнің төрт тарапына мен басшылық иелік етемін деген мағынаны білдіреді. Алтын адам киімі 4000-ға жуық алтын әшекейлермен безендірілген. Әшекейлер барыс, бұлан, таутеке, арқар, ат, түрлі құс бейнелерін беретін хайуанат нақышында жасалған. Бас сүйектің сол жағынан жақұт тастармен әшекейленген алтын сырға табылды. Мойнында дөңгелек жүзік сияқты алтын алқа, іш көйлегі, көкірегінің тұсы, жеңі алтын тоғалармен өрнектелген. Бұл сол замандағы зергерлердің тамаша шеберлігі, өте жоғары дәрежеде болғандығын дәлелдейді. Сол кездер қандай оның техникасының дамығаны, ол бір әрбір нәрсенің мұқият жасағаны, оның артындағы ілгіштері, олардың бәрі назарға аударылған, оны тігу үшін шеттерінен жаңағы тесік, саңылау тесіктерінің қалдыруы. Енді оларды жұқа, алтын жаңағы жұқа, фольга дейміз ғой, жұқа алтындарды енді ағашқа қаптап, оның мүсінін жасап, оны қазіргі осы күнге дейін жеткізіп, олар тек қана мүсінді жасап қоймастан, соған сол аңның, сол жануардың мінез құлқын да сол безендіру арқылы жеткізіп беріп отырған. Қорғаннан табылған құнды жәдігерлер Қазақстанда біздің заманымыздан 5 ғасыр бұрын мекен еткен ежелгі тайпалардың мәдениеті, өнері, діні жайлы құнды деректер берді. Қазіргі уақытта әрине оны жасай алады, бірақ сол кездегі олардың енді бұл жаңағы еңбектерінің үлкен жоғарғы жаңағы сол алтындарды, мүсіндерді, бәрін әшекейлерді жасау үлкен техниканың жетіскендігі деп ойлаймын. Қалай десек те, алтын адам Қазақстанның ең құнды жәдігері, елдігіміздің символы. Ал осындай тарихи мәдени құндылығымыз болып табылатын алтын мен апталған адамның құпиясын ашу болашақтың еншісінде. Меруерт ханым, қош келдіңіз студиямызға. Жаңа ғана міне экраннан көріп отырсыз, бұл Қазақтың алтын адамы, әйгілі. Алтын адамның әбзелдері де, атының әбзелдері, өзінің бойындағы бұйымдары да қасынан табылған. Бәрі ерекше. Ол жерде табылған мынау алтын әшекейлердің сапасы, ол жерде табылған алтын әшекейлердің жасалу ерекшелігі, бұл бүгінгі таңда қазақ ұлтының кешегі тарихының үлкен асқақ екендігінің бір көрінісі, белгісі. Елбасымыздың ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында да осы туралы өте жақсы айтылған. Иә, дұрыс айтасыз. Алтын киімді адамның киіміне, үстіндегі ат әбзелдеріне, ою өрнегіне, қару жарағына қарап, сол дәуірдегі ата бабамыздың мәдениетінің жоғары екенін көруге болады. Өте жақсы. Біз бүгінгі маңызды сұхбатымызға Үмбетәлі Кәрібаевтың республикалық әдеби мемориалды мұражайының ғылыми қызметкері Орынбай Меруерт ханымды арнайы шақырып отырмыз. Есенқұл Жақыпбеков ағамыздың шәкірті Меруерт ханым. Меруерт ханым, студиямызға қош келдіңіз. Енді Есенқұл ағамыздың көзі тірі болса, қазір 65-ке келгенін тойлап жатушы еді. Бірақ өкінішке қарай ағамыз қазір ортамызда жоқ. Бірақ дегенмен халқы тойлауда
ағамыздың 65 жылдығы биыл қаншалықты деңгейде тойлануда, қандай жоспарлар бар? Есенқұл ағам, Ес ағамыз бұл тіршілігінде өте халықтың қошеметіне, ілтипатына бөлінген адам. Есенқұл оқулар өтуде мектептерде. Жас жеткіншектерімізге Есенқұл ағамыздың жырларын жаттап, жаңағы бірінші жаңағы аймақтық өтіп, жақында аудандық деңгейде өтіп, бұйырса болашақта жаңағы облыстық республикалық деңгейде өтеді деген үлкен жоспармен осы бастама басталды. Әр жерде шығармашылық кештері өтуде, еске алу кештері Есенқұл ағамыз жайында. 65 жылдығына орай осы Алматы қаласында үлкен еске алу шығармашылық кешін өткіземіз деген жоспарымыз бар. Осы Есенқұл ағамыздың кешін өткіземіз. Яғни ағамыздың 65 жылдығы өз деңгейінде ұлықталуда дейсіз ғой. Ұлықталуда, иә. Өмірде қандай еді ағамыз? Мен 10 жасымнан бастап танимын Есенқұл ағамды. Менің ата-анам мал бағатын, малшы болатын. Сол кезде жаңа осы Есенқұл ағамыз бен Әселхана апайдың айтысын жаңағы кіші саз деген жерде отыратынбыз жайлауда. Жаңа атпен, балаларын жаңағы қамшылы әдемі қамшыларымен өмілдірік таққан жаңағы қойшының, жылқышының әйелдері келетін көруге. Сол кезде мен ең бірінші рет Есенқұл ақын туралы сол кезде көргем. Сол кезде мен қарап отырған, маған үлкен әсер етті. Содан біз 5-ші сыныпқа келдік. 5-ші сынып мен оқып жүрген кезімде мектепте. Есенқұл ағамыз жаңағы ауданнан, Жамбыл ауданынан өнер мектебінде ақындар сыныбын ашып, жарнама беріпті. Аудандық білім бөлімі өлең жазатын балаларды. Бізде енді біздің Жамбыл ауданы, сіз өзіңіз айтпақшы, ақындар мен батырлар елі болғандықтан, бізде жаңағы Сүйінбай атамыздың дәстүрлі өнер мектебі, айтыс мектебі деп айтылады. Ол жерде жаңа бірнеше жамбыл Сүйінбайдан кейінгі бірнеше ақындар Жамбыл, Үмбетәлі, Әбдіғали Сарыев, Естәулет Қандеков сынды ақындар біздің топырақта туып өскен, нәр алған. Оның бәрі біздің Сүйінбай атамыздың шәкірттері саналады, Сүйінбай атамыздың дала мектебі. Осы үрдісті жалғастыру мақсатында Есенқұл ағамыз ақындар сыныбын ашты. Сол кезде мен бардым, кабинетте 30 шақты бала отыр екен. Не керек сол ақындар сыныбын 4 жыл оқығам. Сол 4 жылдың ішінде сол өзім ғана бітіріп шықтым ғой, қалғандар кетті. Енді былай шәкірттер көп қой негізі. Бұл кісі өте кең адам болатын, жан дүниесі сондай бай болатын. Ешқашан Ес ағаның бір қатты ашуланып ұрысқанын естіген емес. Бұл кісі ашуланбайтын. Бұл кісі жаңа табиғатты, мына өмірдегі құбылысты Ес аға өте сондай терең сезінетін, жанына жақын, жаны өте нәзік болатын. Меруерт ханым, Есенқұл ағамыздың мұрасы туралы айтып жатырсыз. Қателеспесем, мұрасының бәрін сізге қалдырып кетті емес пе? Есенқұл аға өзі тіршілігінде айтатын, сен менің әдеби хатшымсың деп. Себебі қыз баласың, ана жігіт шәкірттерің бәрі еркек бала ғой. Олар жан жақта жұмыста жүреді, неде тіршіліктерімен жүреді. Ал сен қыз баласың, қыз бала деген ұқыпты болады ғой. Осы кейін мен өлген кезде менің өлеңдерімді сенен кеп сұрайды деп айтатын маған. Сол кезде жаңа мен сол әпкемде естіп отыратын, әйелі, жұбайы. Сонымен әдеби хатшым, Жамбылдың да әдеби хатшысы болған деп күлетін өзі. Сол сияқты сен менің әдеби хатшымсың деп айтатын. Өлеңдерін беретін, мен жаңа кітаптарын құрастырып келем, бәрін компьютерға басам, соны екеміз оқимыз, сол кітаптарын сөйтіп екеміз бірлесіп шығаратынбыз. Ал негізінен өлеңдер деп айтып жатырмыз, Ес ағаның артында қаншалықты мұра қалды? 16 кітабы бар Ес ағамыздың. Өзінің тіршілігінде 12 кітап шыққан. Қайтыс болған ен асына кітап шығардық 2 томдық. Оның бір томы өлеңдері, екінші томы естеліктер болды. Содан кейін Өмір өтті деген кітап шықты. Содан кейін Сынған күннің сәулесі деген кітабы тұсауы кесілді. Содан Түркияда түрік тіліне аударылған кітабы жарық көрді. Мына мұрасын қарау барысында енді көп деген қолжазбасы қалды артында. Яғни ағамыздың шығармашылығына қатысты 16 кітабы бар, бірақ та оның сыртында әлі қаншама ақтарылатын дүниелер тағы да бар. Қаншама ақтарылатын дүние бар. Осы жуырда 52 баспа табақ, кәдімгі үлкен 900 беттік кітабын дайындадым. Жаңа баспаға өткіздім. Мемлекеттік тапсырысқа енгі 1970 жылдан бастап жазған өлеңдерін архивтерден, мандай свет жоқ мекемелер болады кейде архивтердеш, фонарикпен жүріп суретке түсіріп жинағам өлеңдерін. Газеттердің жаңа подшипкаларында жаңа сарғайып кеткен
ескі 70-71 жылғы кішкене. Яғни Есенқұл ағамыздың өлеңдері сол 70-ші жылдардан бастап аудандық республикалық газеттерде жариялай бастаған. Жариялана бастаған, иә, алғашқы өлеңдер жариялана бастаған. Бүгінгі таңда 16 кітап, енді қазір 900 беттік үздік жинақтары ғой енді ол жерде. Иә, бұйыртса осы 65 жылдығының аясында жарыққа шығады ғой. Құдай қаласа жарыққа шығады. Мемлекеттік тапсырысқа 2 томдығын өткізіп қойдық. Содан кейін өзіміздің Жамбыл ауданындағы ағаларымыздың қолдауымен айтыс кітабы бір жинақ болып, содан кейін жаңағы үлкен топтамасы Құдай қаласа міне жарыққа шығып жатыр. Өте жақсы. Меруерт ханым, жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, шәкірттері бүгінгі таңда көп өлеңдерін орындап жүр деп. Қарсы болмасаңыз, ортаға тағы бір қонағымыз шақырсақ. Жаңа өзіңіз есімін атаған белгілі әнші Данияр Рақымбай мырза. Ассалаумағалейкум. Данияр мырза, қош келдіңіз. Бүгінгі таңда ел аралап, жер аралап, дүйім жұрттың алдында Есенқұл ағамыздың біраз туындыларын орындап жүрген жағдайыңыз бар. Солай емес па? Иә. Иә, не дейсіз? Мен өзім іштей қуаным. Бұл кісіге шәкірт болып, бұл кісінің артынан еріп, бұл кісілер кезіндегі Жамбыл атамыз, Сүйінбай аталарымыз, Әбдіғали аталарымыз, Әсімхан аталарымыз, Үмбетәлі аталарымыз салып кеткен жолдармен жол жолға бағыттап, жол көрсеткен ұстаздарымның бірі. Мен Есенқұл ағамен өзімнің 13 жасымда таныспын ол кісімен. Есенқұл ағамыздың көптеген өлеңдері өзінің орнын тапты. Қазіргі таңда қазақтың маңдайалды бетке ұстар, ардақты, ел ардақтайтын ағалар, әпкелеріміз орындап жүр. Мейрамбек Бесбаев, Саят Медеуов ағаларымыз, Ақан Әбдуәлиев ағаларымыз, қазіргі жас әншілерден Қанат Үмбетов, Әли Әбікен, Заңғар Ерланұлы, Елдос Үмбетәлі, жаңа Мәди Дәуренұлы. Данияр мырза, енді сізден қонақ кәде сұраймыз. Есенқұл ағамыздың бір туындысын орындап берсеңіз. Бұл сиясы кеппеген дейді ғой. Енді бұл шыққанмен әні сиясы кепкен жоқ. Осындағы өнердегі ұстазымыз Ермек Жұматайып әкеміздің жазған әні, сөзі Есенқұл ағамдікі. Дүние деген әнін орындап берейін, рұқсат болса қабыл алыңыздар. Шаршатпаған не қалды дүниеде, кейде қайтқым келеді ауышын емей. Кім біледі бұл жақта сүйінбеген, сәби көңіл сол жақта сүйінемей. Сәби көңіл сол жақта сүйінемей. Анау дие бұл жақта, мынау дие қожаң-қожаң етеді ау мынау дүние. Менің осы не ойлап жүргенімді мың ойланып таба алмас мың әулие. Анау дие бұл жақта, мынау дие. Аздым тоздым анайы құршындықтан, бір сұмдық бар озып жүр бір сұмдықтан. Көкірегім қажып жүр сазды жерден, қажып жүрмін қаймақтай мұңсыздықтан. Қажып жүрмін қаймақтай мұңсыздықтан.
анау дие, бұл жақта мынау дие. Қожаң-қожаң етеді ау мынау дүние. Менің осы не ойлап жүргенімді мың ойланып таба алмас мың әулие. Анау дие бұл жақта мынау дие. Қожаң-қожаң етеді ау мынау дүние. Менің осы не ойлап жүргенімді мың ойланып таба алмас мың әулие. Анау дие бұл жақта мынау дие. Анау дие бұл жақта мынау дие. Қандай керемет. Исаның шығармашылығында, поэзиясында қазақи қоңыр мінез бар. Исаға өлеңдерін қарапайым болмысымен жеткізген. Мысалға, Исаның өлеңдерін оқып отырып, мынандай нәрсені көз алдыңа елестетуге болады. Ауылдың қисық көшесі, далада себелеп жауын жауып тұр. Аяғына резинке киген, басына қисайтып шапка киген бала, жігіт, жолдастарын досының үйіне бара жатыр. Ауылдың мұржаларынан түтін шығып жатыр. Әдемі ауыл, табиғат. Сондай қарапайым киіндіреді өлеңдерін Исаға. Сондықтан сонысымен ол ерекше, халықтың жүрегіне сондай жайлы, жылы тиеді. Себебі олар күнделікті көріп жүрген өздерінің күйбің тірлігі, тіршілігі көз алдына елестетеді. Адамның жаңа қарапайым адамның арман мақсатын баршасын жаңағы Исаға шынайы суреттейді. Ешқандай бояусыз, шынайы, жаңа қазақи қоңыр мінезбен суреттейді. Сонысымен ол кісінің өлеңдері шығармашылық ерекше. Өте жақсы. Енді жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. Жалпы елді біледі, Есағамыз негізінен айтыскер ақын ғой. Ол кісінің айтыскерлігі бір төбе. Әселхан мен, Әсия Беркенова мен және Тәушен апамызбен болған айтысы көпшілікке мәлім ғой. Бірақ жалпы Есаға өзінің бір сөзінде мен осы айтысқа қашан қалай келдіңіз аға деп сұрағанымда ол кісі маған былай айтқан. Мен жалпы жазбақымын. Өлең жазып, жаңағы өзім жаңағы қаламгерлігіммен, жазба поэзиямен танылып жүрдім. Бір кездері жаңағы мемлекет тарапынан осы айтыс өнерін қолға алу керек деген жаңа тапсырма келген. Содан айтыс ұйымдастырмақшы болып, осы айтыс дәстүрін қолға алған кезде Есағаға жаңағы ауданның партия хатшысы шақырып алып айтқан ғой, сен өлең жазасың, айтысқа барасың деп. Содан алған бұл кісі ол кезде амалдың жоғынан бардым деген. Есенқұлаға айтыс өнерінде мысалға шоқтығы биік ақын, Исағаның поэзиясы да қазіргі қазақ поэзиясының шыңы деп айта аламын. Меруерт ханым, Данияр мырза, сіздерге көп-көп рахмет. Өте әсерлі әңгіме болды. Исағамызды бәріміз еске алып, көзімізге жас келіп, ол кісінің кәдімгі шығармашылығына тағы да бір үңілдік. Халық та қанық болған шығар. Өте әсерлі айттыңыздар. Көп-көп рахмет. Ал қымбатты көрермендер, Есенқұлдың есімі ел есінде. Жүр сүйер қауым бар кезде Есағамыздың есімі ешқашан ұмытылмақ емес. Сіздер бізбен бірге болыңыздар, біз ары қарай жалғастырамыз. Еліміздің оңтүстігінде аты аңызға айналған әулиелердің жатқан жерлері, көне дәуірлік ескерткіштер өте көп. Және табиғаты тамаша көрікті жерлер мен аңыз болып танылған киелі орындар да аз емес. Солардың бірі Ақмешіт әулие үңгірі. Біздің хабарымыздың әлеуметтік желідегі парақшасында Сәуле есімді көрерменіміз Ақмешіт әулие үңгірі жайлы былай дейді. Ұрпақтан ұрпаққа жеткен аңыз бойынша бұл жерде бағзы заманда жерасты мешіті болған деседі. Содан болар адамдар оны әулиелі жер деп кие тұтады. Келесі бір аңызда осы үңгірді жоңғар шапқыншылығы кезінде балалар мен әйелдер паналаған екен. Бүгінде киелі орынды көргісі келетіндердің қатары артқан, себебі үңгірдің өзіндік тылсым сыры көп. Үңгірдің іші тыныш, салқын леп ұрып тұрады. Оның кереметі сол,
ішінде түрлі ағаштар мен өсімдіктер өсіп, құстар тіршілік етеді. Ақ мешіт әулие үңгірі Бәйдібек ауданы Көктерек ауылының жанындағы Қаратау сілемінің бөктерінде 250 метр биіктікте орналасқан. Құрметті көрермендер, Қазақтың киелі жерлері жайлы біз сіздердің хабарларыңызды Facebook-тегі парақшамызда асыға күтетін боламыз. Осы орайда біздің журналистеріміз Түркістан облысының киелі орындарының үздік бестігін анықтаған екен. Экранға назар аударайық. Ежелгі Күлтөбе қаласы. Қазақстандағы көне қаланың орнын Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен 350 метрдей жерден көруімізге болады. Археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде Күлтөбеден Түркістан қаласының 1500 жылдық тарихын дәлелдейтін деректер табылған. Есімханның кесенесі, ескерткіш Ахмет Яссауи кесенесінен 12 метр жерде орналасқан. Ол Қазақ хандығын бір орталыққа бағынған мемлекетке айналдыруды көздеді. Есімханның ескі жолы деген атаумен тарихта қалған заң жобасын құрастырды. Есімханның ел билеудегі маңызды рөл атқарған әдет-ғұрып ережелерінің жинағы 20-шы ғасырға дейін сақталып қызмет етті. Әлқожа ата кесенесі, кесене Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың қызы Гауһар анамыздың жұбайының құрметіне тұрғызылған. Әлқожа атамызға арналған алғашқы кесене 12-ші ғасырда салынған екен. Кейін рухани жаңғыру жобасының аясында күмбез қайта қалпына келтіріліп, бүгінде халық жиі баратын киелі орынға айналған. Орта ғасырлық Түркістан қаласы. Орта ғасырлық Түркістан қаласының тарихын 15-ші және 19-ші ғасырлар аралығына жатқызуға болады. Ғылыми зерттеулер бойынша қала цитаделі моңғол шапқыншылығынан кейін қалыптасқан. Бүгінде бұл аймақтарда әлі де археологиялық зерттеу жұмыстары жалғасуда. Рәбия Сұлтан бегім күмбезі. Бұл ескерткіш жайлы алғашқы деректер 16-шы ғасырдан бастап белгілі болған. Рәбия Сұлтан бегім Орта Азияның атақты астрономы Ұлықбектің қызы, Әмір Темір әулетінен. Кесене 15-ші ғасырда Рәбия Сұлтан бегімнің ұлы Көшкінші ханның пәрменімен тұрғызылған. Құрметті көрермен, 20-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап әлемде психология ғылымы ерекше қарқынмен дамыды. Әсіресе, мамандар әр түрлі бағыттағы арнайы тренингтер арқылы адамның мінезі мен түсінігін өзгертуге қол жеткізуде. Біз бүгінгі осы бір қызықты сұхбатымызға еліміздің белгілі психологы Құралай Қалиева ханымды арнайы студияға шақырып отырмыз. Құралай ханым, қош келдіңіз. Қайырлы. Жаңада өз сөзімде айтып жатырмын, қазір не көп психологиялық тренингтер көп. Яғни, қаншалықты дұрыс, қаншалықты қажет бұл не жалпы психологиялық тренингтер деген? Адам өмір сүру барысында үйренбей, өзін-өзі түземей, өмірге деген көзқарасын қалыптастырып, жақсы жағынан қалыптастырмайынша, жақсылыққа, табысқа, бақытты болуға, армандарына жетуге мүмкіндіктері аздау болады. Өмірдегі өз орнымызды табу үшін, бақытты сезіну үшін, өмірге келген кездегі не үшін келдім деген сұраққа жауап табу үшін бұл тренингтердің берері өте үлкен. Жалпы тренингтен алатын нәрсенің бәрі адамдар үшін ол информация ғана. Сол алынған информацияны өмірде қолданып нәтижесін көрмейінше бірінен екіншісіне жүгіре берудің қажеті жоқ. Құры информацияны жинап, жүріп жүрген энциклопедия сияқты болудың қажеті жоқ. Ананы білемін, мынаны білемін, ана жерден оқығам, мына тренингке қатысқам, сол жерде айтқан деп бәрін білет. Неге өмірінде өзгеріс жоқ? Өйткені өмірінде қолданбайды, тек қана білет. Өте жақсы, Құралай ханым. Бірақ та жаңағы шетелден келетін кейбір жаңағы психологиялық тренингтерде еркіндік деген бұл отбасы құрмау, еркіндік деген бұл қызмет жасамау, еркіндік деген бұл тек қана өзің үшін өмір сүру, еркіндік деген бұл тағысын тағы деп өкінішке қарай жанда кері әсер ететінде жанда психологиялық тренингтер әсіресе батыстан шетелден жиі кеп жатады. Солай емес па? Дұрыс айтасыз. Тағы да мысалы өзіңе сен деген пікірді, ұғымды айтқан сайын қазақтың қыздары өзім ғана өмір сүре алады екен деген пікірде болып жатыр. Мысалы, күйеуім жетпеген жетістікке мен өзім ақ жете алады екенмін ғой деген пікірлер қалыптастырып жатыр қазақ қыздарының арасында. Сөйтіп, сезімге құрылған, өзінің махаббатына құрылған отбасын талқандай салып, мен сенсіз ақша таба аламын, сенсіз де жағдайым жасай аламын деген пікірге келіп жатыр. Сондықтан да бұндай қыздарға бірінші ондай шешім қабылдамас үшін өзін сүю керек адам. Өзін сүймеген адам өзгеге жақсы көру сезімін сыйлай алмайды. Бірақ оны эгоизм мен өзімшілдікпен шатастырып алмау керек. Осы жағынан бір нәзік көзқараспен қарай білу керек та, тереңінен үңіліп.
Өте дұрыс сөз. Мен сізбен осы жерде толыққанды келсем. Жалпы мынау 21-ші ғасырдың қаланың үлкен мегаполисінің ауруы ғой депрессия деген. Осындай кезде сөзсіз психологтардың осындай тренингтері адамдарға қатты көмектеседі. Солай емес па? Егер ол адам өмірде өзінің ғажайып тұлға екенін сезіне алмаса, алдына қойған мақсаттары жоқ болса, өзінің уақыттары жоспарланбаған болса, яғни бойында жақсы әдеттер қалыптаспаған болса, ол адам не істерін білмей, мынандай аласапыран өмірде қай ағыммен кімнің бағытымен жүрерін білмей, өмірде кім екенін сезінбей депрессияға түсуі мүмкін. Жалпы мына тренингтердің түрі көп. Бұл психотерапевтік тренингтер болады, психокоррекциялық тренингтер болады, әлеуметтік психологияға байланысты тренингтер болады. Жалпы қазіргі өтіп жатқан, жалпылай мен өзім зерттеп жүрмін ғой, жалпылай өтіп жатқан тренингтердің бәрін әлеуметтік психологияға жатқызуға болады. Ал оның ішкі жан дүниесіндегі болып жатқан қиыншылықтар ол қай кезде пайда болды, оны түп тамырымен шешу үшін психотерапевтік және психокоррекциялық тренингтерге бару керек. Бала босанған әйелдер үйде отырып алып депрессиямен де дейдіші. Ол кісілерінде неге депрессия болады? Өйткені күйеуге шығам, екі бала туам деп алдына мақсат қояды. Сол баланы туады, ары қаратай құман алды. Содан кейін не істерін білмей адам өзінен өзі депрессияға түседі. Иә, келесі мақсатты әлі айқындап алған жоқ. Ол қандай болу керек деген сұрақты ешкіммен талқылаған жоқ. Сондықтан бір сәл көңіл күй түсіп кетеді де, одан кейін депрессия деген әдемі сөзге жолығады дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз, Құралай ханым. Өкінішке қарай өз өзіне кері установка беріп, жанды өмірдің мәнін таппай түсінбей, мынау Алла Тағаланың берген үлкен сыйы ғой енді өмір деген. Соны бағаламай кейде жандай өзінде айналасында құрдымға сүйреп кететін жандар да жоқ емес өкінішке қарай. Соларға психологтардың көмегі қандай? Жалпы бұл өзіне өзі қол жұмсау суицид. Адамда ол ең басқы түбірі, тамыры адамға көңіл бөлу аздықтан пайда болады. Көңіл бөлу аздықтан ғалымдардың зерттеуі бойынша суицид жасаған адамдарды зерттеген ғой. Сонда егер балалар болса, өздерінің ата-анасы жұмыстан келетін уақытты күтіп отырып жасайды екен. Ал үлкен адамдар тағы да сондай. Егер әйел адам болса, өзінің жары жұмыстан келетін кезде немесе жарының бір көз түсетін жерде сондай өздеріне қол жұмсаулар болып жатады. Үйде отырып мысалы дәрі ішу, уксус ішу әртүрлі суицидке алып келетін қылықтарды жасайды, өмірден өтем деп емес, адамдардың көңілін өзіне аудару үшін. Оның енді адамның көңілін ылғи да аулап отыруға мүмкіндік болмай жатады ғой қасындағы адамдардың. Неге ол адамға көңіл тапшылығы? Ол ана адамның балалық шағында жатады оның түпкі тамыры. Оны күнделікті әңгімелесу арқылы оның ішкі жан дүниесіндегі жатқан ана өкпереніштер, ызакектер, соның бәрін бері қарай шығару арқылы жан дүниесін емдеу жұмыстарымен айналысамыз. Әртүрлі техникалар мен әдістерді қолданып. Адамның болмысы екі нәрседен тұрады ғой, тән мен жаннан. Тәніміз ауырса дәрігерге барамыз. Ол дәрігердің қорытындысына сенбей тіпті екінші дәрігерге барып жататын адамдар болады. Интернеттен қарайды, осы дұрыс қорытынды жасады ма, жоқ па деп не істесем екен, мына дәрінің бәрін қабылдауға бола ма, болмай ма деген сияқты зерттеулер жүргізеді. Ал жан дүниесі ауырса не істейді? Жан дүниесі ауырса жылап алуы мүмкін, анасын айтуы мүмкін, құрбысын айтуы мүмкін, ары қарай кете береді. Ал біздің болмысымызды қалыптастырған жан мен тән үйлесімділікте болмағаннан кейін, жанымыз ауырған кезде жанның емшісі психологқа бармағаннан кейін біз толыққанды өмірдің тамашалығын сезіне алмаймыз. Қандай керемет. Құралай ханым, мен үстелдің үстінен сіздің кітабыңызды көріп тұрмын. Бұл кітап не туралы, не жөнінде? Бұл «Бақыттың кілті әйелде» деген кітап. Менің өзімнің академиям бар, кайдзен деп аталады. Ол академияда әйел тұлғасын дамыту, отбасы қарым-қатынасын жақсартумен айналысамыз. Сонымен бірге тренингтер өткіземіз. Негізгі мақсатымыз ажырасудың алдын алу. Ал оны ажырасу мәселесін тоқтату үшін ең бірінші қыз тәрбиесінен бастауымыз керек. Бұл жерде қыз тәрбиесінен бастап, келін болған кездегі, ене болған кездегі, немерені қалай бағу керек, жалпы әйел тұлғасының өмірге келгенінен, өмірден өткеніне дейінгі әдістемелік құрал деп айтуға болады. Осы кітапты сол тренингтардағы кеңестерімдегі айтатын ақыл кеңестерімді жаздым. Тек қана менің ақыл кеңестерім емес, ол нәзік жандылардың өмірлерінде қолданған, нәтиже көрсеткен
практикадан өткен ақыл кеңестерім. Сіздердің бағдарламаларыңызға ала келдім сыйлық ретінде. Көп-көп рахмет, Құралай ханым. Әйел тәрбиесі, қыз тәрбиесі ол ұлт тәрбиесі ғой. Өте дұрыс айтасыз. Құралай ханым, сізге көп-көп рахмет. Біздің студиямызға келіп, құнды ойларыңызбен бөлістіңіз. Біз сізге әрқашан шығармашылық табыстар тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздердің қызметтеріңіз бүгінгі қазақ үшін өте маңызды. Рахмет. Ал қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Әрқашан рухымыз биік, санамыз ашық болсын.